Ассалаумағалейкум, жаздың жайма шуақ күнінде күлі боянған қазақ елі. Қайырлы таң, 7-ші арнаның өзімізге ұқсаған ең позитивті көрермендері. Диана, бүгін қалай ояндың? Керемет көңіл күймен ояндым. Білуімше, сен инстаграмды ашып, лайкыңды лыпылдатып керемет ояндың ғой. Ердана, сен мені жақсы білетін сияқтысың. Расымен де ұйқымнан тұра салысымен әлемде, елімізде қандай жаңалықтар болып жатыр екен деп бірден көз жүгіртіп әлеуметтік желіні ашып ояндым. Дұрыс айтасың, елімізде көп көрермен солай оянады. Меніңше олардың бәрі инстаграмнан Жандарбек Бекшинді оқып оянған секілді. Өйткені Алматы қаласының бас санитария дәрігері инстаграмда аккаунт ашты. Қазір халық ақпаратты әлеуметтік желілерден алады. Сондықтан мен сіздермен қаланың эпидемиологиясы туралы жаңалықта инстаграмда бөлісемін деді Бекшин мырза. Бекшин мырзаға осы сәтте тек қана сәттілік тілейміз, өйткені әлеуметтік желіде жақсы пікірлермен қатар хейт те өте көп. Ал біз әрі қарай жалғастырамыз. Британиялық ағайынды ханзадалардың жұбайлары Меган Маркл мен Кейт Мидлтон Netflix үшін бірлескен жоба дайындайтын болып, өзара келісіп оянды. US Weekly басылымы бұған дейін Гарри ханзада мен Меганның Netflix-пен келісім шартқа отырғанын жазған. Ал деректі фильм Кейт Мидлтонның қайырымдылық шаралары туралы болмақ. Абысындарға сәттілік. Ал өмірінде 32,000-ші Биг Мак гамбургерін жеген америкалық Дональд Горс Гиннес рекордтар кітабына кіріп, ерекше әсермен оянды. Ол Биг Мак патшасы деген атпен көпке танымал. Фастфудқа деген махаббаты 1972 жылы басталған екен. Күніне ол еш қиындықсыз 9 бургерді асай салады. Бәрекелді. Ал енді әріптесіміз Айбек қандай көңіл күймен оянды екен? Айбек, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң. Айбек. Рахмет әріптестер, қайырлы таң көрермен. Тамаша көңіл күймен ояндым. Сіздерге де сондай керемет тамаша көңіл күй тілеймін. Рахмет. Эфирде Айбат жаңалықтары, студияда Айбек Намазбаев. Елдегі эпидахуал әзірге тек Түркістан облысында ғана оңалып келеді. Бұл өңірі жасыл аймаққа өтті. Ал Нұрсултан, Алматы, Шымкент қалалары мен қалған облыстар әлі де қызыл аймақтан шыға алмай отыр. Айта өту керек, еліміз бойынша өткен тәулікте 7510 адамнан індет анықталған, оның ең көбі алматылықтар. Қалада бір күнде 1500-ден астам адам вирус жұқтырған. Қарағандыда жағдай мәз емес, қалада 1084 адам инфекцияға шалдыққан. Елде коронавирустан қайтыс болғандар саны да азаяр емес. Өткен тәулікте ковидтен 152 адам көз жұмды. Ақмола облысында күніне кемі 15 адамнан індет құрбаны табылып жатыр. Жалпы қазірдің өзінде стационардағы 165 науқас ауыр халде. Жансақтау бөлімдері де толығымен толған. Облыстың бас санитар дәрігері эпид жағдайдың күрт нашарлағанына қарамастан той-тойлап жүрген халықты түсінбеймін дейді. Ол вирустың жаңа штамынан еңкейген қартта, еңбектеген балада өліп кетуі мүмкін деп айтады. Өткен айда Ақмолада 2 бүлдіршін дәл осы індеттен көз жұмған. Өңірде вакцинациялау көрсеткіші де төмен. Көбі заңда айналып өтудің амалын қарастырып жатқан көрінеді. Бас санитар ковидтен қайтыс болғандар арасында вакцина паспортын сатып алғандар жиіледі деп ашында. Человек подвергается риску. Ашық жайында қалды. Мұнымен кімді алдағымыз келеді? Осының бәріне той мен өзге де жиындарды өткізіп жатқан адамдар кінәлі. Қонақтарды қарсы алу үшін небір әрекеттерге баратын кафе, ресторан басшылары кінәлі. Біреулер үшін сол 5 сағаттық көңіл көтерудің өтемі ертең ажалға апарар жол болуы мүмкін. Доғарыңыздар, өздеріңізді және жақындарыңызды ойлаңыздар. Ал қарағандылық мейрамхана иелері президенттен 100 адамға дейін той жасауға рұқсат беруді сұрады. Коммуналдық төлемге ғана жұмыс істеп отырмыз деген кәсіпкерлер халық тамақ ішуге де келмейтін болды дейді. Тойхана қожайындарын аягөз Тұрсынбайтын деп қайтты. Қарағанды қаласында жалпы саны 260 мейрамхана болса, соның 40-ы әлі күнге дейін жұмысын жандандырмаған. Осындай үлкен банкет залдарын қазір полиция мен мобильді топ күзетеді екен. Жұмыс істемегенімізге 1,5 жылдай болды. Үлкен тойханасын жауып, жанынан шағын мейрамхана ашып амалдап отырған кейіпкеріміз бұл кәсіпті құрдымға жібермеудің амалы ғана дейді. Коммуналдық төлемдерге ғана ай сайын 2 миллион теңге жұмсап отырған кәсіпкер азаматтар рұқсат етілген уақытта да мейрамханаға келуден шошып қалғанын айтты. 300 адам бір самолетте отырып тамақта жейміз. Бұл әділетсіздік өкімет жағынан. Тек ресторандарға болмайды дейді, неге строй магазиндер істеп жатыр. Бизнесті қыса берген жағдайда ертең одан подпольный кәсіпке адам баруға тура келеді. Қарағандының тойхана иелері карантин талаптарын сақтай отырып 100 адамға дейін той жасауға рұқсат беру туралы президентке хат жазыпты. Әзірге жауап жоқ. Жұмысқа шектеу қойылғанымен коммуналдық төлем салық үзілмей келіп жатыр. Оны төлеу үшін мейрамханалар амалсыздан әкімдікпен тығылмақ ойнап отыр дейді кәсіпкерлер. Шенеуніктерден бизнеске қолдау қалай көрсетіліп жатыр деп сұрадық. Қаражатты енді мен нақты сізге айта алмаймын. Бизнес жалпы бойынша бізде 6 миллиардтан астам әртүрлі жобалар жасалып жатыр. Олардың барлығы тек қана бір бизнес жобасына деп айтуға болмайды. Енді мейрамханалар тығырықтан шығу жолын жан-жақтан іздеп дал. Мәселен, бұрын тоймен күн көрген мына ойын-сауық орталығы бүгінде мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына айналды. Біздің орталық өзінің көлемі бойынша келген халықты сыйдырта алмағандықтан орталық аппараттан бізге тапсырма келіп түсті. Қарағанды қаласында тағы бір секторын ашылу жайлы. Алайда бұл жұмыссыз қалған көп тойхананың бірі ғана. Карантин аяқталған күннің өзінде де бизнестің қарыздан құтылып қатарға қосылуына бірнеше жылдар кетуі мүмкін. Айбек Тұрсынбай, Тойболдин, Айбат жаңалықтар қызметі, Қарағанды облысынан. Еліміз 1,5 жылдан бері арпалысып келе жатқан коронавирустың күзге қарай тағы бір штамы пайда болуы мүмкін. Ресейлік инфекционист дәрігер COVID әдетте күзге қарай мутацияға ұшырайды деп отыр. Ал оның ортаға тез бейімделіп кеңінен таралуына шамамен 4-5 ай уақыт қажет. Яғни жаңа штамның әсері әлем бойынша келер жылы көктемге қарай сезіле бастайды. Инфекционист оған дейін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бәріне әзір болуы тиіс деп отыр. Гайтиде 7,2 балдық жер сілкінісінен қаза тапқандар саны 1297-ге жетті. Тағы 5700-ден астам адам жараланған. Жүздеген тұрғын үй жермен жексен болды. Зілзала ошағы ел астанасы Порто-Пренестен 125 шақырым жерде басталып, жер асты дүмпулері бір күн бойы қайталанған. Осыған байланысты елде бір айға төтенше жағдай жарияланды. Президент өлімнен кейін саяси дағдарысқа батып пандемиядан зардап шеккен мемлекет енді апат салдарымен күресуге мәжбүр. Сонымен қатар синоптиктер елге дүйсенбі-сейсенбі Грейс дауылы соққы беруі мүмкін деп отыр. Зілзаладан кейін 2 жер асты дүмпуі болды. Жараланғандар, қайтыс болғандар өте көп. Ауруханаларда орын жоқ. Бізге халықаралық қауымдастықтардан көмек керек. Интернеттен түрлі қосымша мен ойындарды жүктеуде абай болыңыз. Хакерлер ойлап тапқан онлайн ақша ұрлаудың жаңа түрі дәл осы ойындармен байланысты. Алаяқтар қолданушының жүктелген қосымшаға тіркелу кезінде жазған жеке бас мәліметтерін ұрлайтын көрінеді. Сондай-ақ сенімсіз сайттар арқылы спорттық бәстерге ақша тігу барысын аңдайды екен. Артынша онлайн әмияндағы бар ақшаны қолды етеді. Мамандар хакерлердің шабуылынан сақтану үшін спам сілтемелерді ашпауға және лицензиясы жоқ қосымшаларды жүктемеуге кеңес береді. Ал мендегі ақпарат осы, ал менің әріптестерім қалай қорғанады екен? Енді екеуіңіз де әлеуметтік желіде отырасыздар ғой. Дәл осындай күдік жоқ па? Ешқандай қорқыныш жоқ секілді. Әзірге барша ақпаратты, маңызды ақпараттарды сақтамауға тырысамыз, уақытылы өшіріп отыруға тырысамыз. Рахмет, Айбек. Желінің шетінде Оян Қазақстан ары қарай жалғастырады. Қымбат көрермендер, елімізде және әлемде болып жатқан жаңалықтардан хабардар болғыңыз келсе, онда бізбен бірге болыңыздар, алдымен аңдатпа. Каспийдің қоқысын дайвинг костюмін киіп тазалаған әкім. Ұлттық бірыңғай тестілеуде ереже бұзғандар мемлекеттік грантсыз қалды. Әрістің ұстасы бар. Елорда іргесіндегі сырмақ сыратын шебер кім? Бүгін еліміздің қай өңірлерінде ауа райы құбылмалы? Құрметті көрермендер, керіліп созылып болсаңыздар, дастарханға экран бетіне жақындайтсыңыздар. Бізде жаңалықтардың легі басталды. Міне, елімізде 56,000 талапкер бакалавриат бойынша мемлекет есебінен тегін оқуға мүмкіндік алды. Биыл гранттың жалпы саны 5,000-ға көбейген. Әсіресе инженерлік, өңдеу және құрылыс салаларына ең көп 17,028 грант бөлінген, ал педагогикалық ғылымдарға 9,573, ақпараттық коммуникациялық технологияларға 7,487, жаратылыстану ғылымдарына 4088, ауыл шаруашылық ғылымдарына 1795 грант берілген екен. Бұған қоса денсаулық сақтау саласындағы мамандықтарға 2700, өнер және гуманитарлық ғылымдарға 1615, бизнес басқару және құқық бойынша 1223, ал әлеуметтік ғылымдар, журналистика және ақпарат мамандықтары бойынша 960 грант бөлінген екен. Сондай-ақ биылғы оқу жылын студенттер дәстүрлі форматта бастайды, алайда санитарлық талаптар күшейтілді. Алдымен 18 жасқа толған студенттер, оқытушылар, қызметкерлер, жатақхана мен асхана жұмысшылары толығымен вакцина алуы міндеттелді. Жатақханаға да тек вакцина алған студенттер орналастырылады, екпе салдырмағандар онлайн форматта ауыстырылады екен. Министрлік студенттердің вакцина алғанына қарамастан бетперде кию керек деп отыр. Бұл талап оқу орнының ішінде және сыртында да сақталады. Сондай-ақ ол барлық қызметкерлерге міндеттелді. Талап бұзғандар әкімшілік жазаға тартылады. Енді ОБТ үздіктері таңдаған университеттер легіне көз жүгіртсек, бірыңғай тестілеуде мүмкін болған 140 ұпайдың 130-дан астамын жинаған түлектердің таңдауы еліміздің мына білім ордаларына түсіпті. Педагогикалық мамандықтар бойынша озаттардың көбі Сулейман Демирел университетін, денсаулық сақтау мамандықтары бойынша әдеттегідей Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университетін таңдаған. Ал қызмет көрсету саласы бойынша бұл көрсеткіш Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне тиесілі. Өнер мен шығармашылыққа қатысты мамандықтардың озаттар Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетін оқығысы келсе, гуманитарлық мамандықтар бойынша кәсіпті Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті көп таңдалған. Осы орайда журналистика бойынша әріптестер тағы да осы Қазақ ұлттық университетін таңдаған айта кету керек. Сондай-ақ басқару, қаржы және экономикаға қатысты мамандықтар ордасы ретінде 130-дан жоғары жинағандар Қазақстан Британ Техникалық Университетін қош көрген, жаратылыстану және техникалық мамандықтар бойынша да қыбыту үздіктердің қызығушылығын тудырған. Ал ел ішінде сұранысқа ие IT, байланыс және ақпаратты қауіпсіздік мамандықтары бойынша Астана IT университеті тест толағайларының биыл ең көп таңдаған білім ордасына айналды. Озат оқушылар, кешегі талапкерлер, ендігі студенттер өмірдегі маңызды таңдауларының қателеспеген шығар деген үміттемін. Сәттілік тілей отырып, ай сайын алатын стипендияларыңызбен де құттықтаймыз. 21,4 жыл бойы жинасаңыздар 1 миллион теңге қалталарыңызды қампайтатын ұмытпаңыздар. Расымен де мен де осылай стипендиямды жинап, алтын сағат сатып алғанмын. Әлі де бар, соған қарап-қарап қойып, сол студенттік шақты есіме аламын. Ақылы бөлімде оқитын болсаңыздар, қапы қалмаңыздар, өз болашағына және соның ішінде білімге құйылған капитал ең сенімді инвестиция екенін естен шығармаған абзал. Жалғастырсақ, соңғы жылдары Қазақстанға ең көп импортталатын өнімнің бірі кәдімгі гүл. Карантинге дейін шетелден жылына 53 миллион долларға гүл әкелінсе, соңғы жылдары бұл көрсеткіш 32 миллионға түскен. Мұның мәні енді бәрімізге түсінікті. Дегенмен сонда да гүлге сұраныс әрдайым жоғары, оның үстіне 101 раушанмен ұсыныс жасау, романтикалық кеште гүлден кілем тесеу, анашым деген жазу бар гүл шоқтары тағысын тағы қуаныштағы үйреншікті атрибутқа айналды емес. Демек, флорист мамандарды көптеп дайындауға да негіз бар. Бұл саладағы бәсекелестікке тек мықты мамандармен еңсеруге болады. Сондай білікті флористің біріне біздің Назерке мен Санат барып қайтты, бірақ Жансая ханымның кімді көмекші қылып таңдайтыны белгісіз, бірге тамашалайық. Санат пен Назерке маманның көмекшісі болады. Қызығы сол, ассистенттік қызметке екеуінің біреуі ғана қабылданады. Шешім шеберде. Берілетін уақыт 10 секунд. Еңбек қоры кімде қалады екен? Сәлем, достар, біз бүгін гүл дүкендеміз. Бүгін флорист мен бақты беретін сияқты маған. Бүгін өзіңе сенімдісің ғой. Қайдан білесің, мүмкін мен таңдайтын шығар. Санат, гүлдер және мен. Басқа қандай мінсіз үйлесім таба аласың? Мына гүлдерді айтқысың ба? О, қош, Санат. Қайдан білем, ұрты болмаса жұрт серен алмай. Егер мен журналист болмасам, флорист болайын. Айтырмыздар, сіздер маған мына гүл жайлы айтып беріңіздер және сатып беріңіздер өзіме. Ал керек болса. Сіздің есіміңіз кім? Есімім Жансая болады. Жансая, мен егер гүлдің өсірушісі болсам, есімін бұл гүлдің Жансая деп қояр едім. Солай деңіз, сосын ары қарай? Сіз сияқты өте әдемі екен. Жақсы. Сатып алдыңыз ба соны? Жоқ, сатып алған жоқсыз. Сіз айтыңызшы, бұл гүлдердің атын клиенттер біледі, иә? Клиенттердің әрқайсының атымен атаудың қажеті жоқ, сондықтан ол дұрыс емес. Дұрыс емес. Аха, көрдің бе? Бұл гүлдің өте ерекше күтімді қажет ететінін білемін мен. Бұл гүлді маған бір күні сыйлаған достарым. Оны сыйлап қойған екен, маған ешкім сыйлаған жоқ, сондықтан мені алыңыз. Көрдіңіз бе, бұл жерден гүл алып кетуге келіп тұр. көріп тұрмын. Енді егер де жаңа Назерке айтып кеткендей, гүл Назеркетті жақсы көреді, қыз балаға қарай жақын болғандықтан мен Назеркені таңдайтын боламын, ренжімеңіз. 10 секундтан әлде қашан асып кетсе де, бұл талас шынымен тартысты өтті. Санат үшін жанкүйер болып отырған көрерменге айтарымыз да бар. Бүгін мен сіздің көмекшіңіз болам. Мен сізге қазір көп тапсырма берем. Гүлдерді қалай күтесіз, қарайсыз. Санатталмағыз дұрыс соқ. Гүлді қалдырып кете салған ғой. Бұл енді шын қуаныш қой. Өзімнің бұл мамандыққа лайық екенімді сезіндіре түсті санаттың бір қателігі. Назерке бұл гүлдің атауы шучи хвост дейді, сансевьере. Мына гүлдің атауы агландема, күтімі жағынан өте орташа жарықтықты жақсы көреді. Ар жақта бізде фаленопсис жаңағы орхидея, өзің білетіндей күтімі жағынан. Және мына алдымызда тұрған антури мужской счастье дейді. Транжеде түрде бізде женское счастье. Миыма сымай жатырмын ақпараттың бәрі. Маған бір нақты тапсырма беріңізші, содан бастайын. Нақты тапсырма мен саған қазір табайын, жүріп кеттік. Жақсы, күшті бір тапсырма берем. Саған өте ұнайды дедім. Өзіме көп алып қойған сияқтым. Осы кезде санатты жұмсап қойып отырсам ба. Бірақ оның қолы бос емес. Тегін гүл алу үшін не істемейді десеңізші. Әдемі гүл көрген жоқсыз ба? Әдемі гүлді? Иә. Көрдім, мына орхидея. Мен сізді айтып тұрмын да, әдемі гүлді. Сіз сонда әдемі. Осылардың сіз әр бір жапырағын алып, мына шүбірекпен сүртіп шығасыз, және субсептіргішпен сүйіп шығасыз. Қолыңызға субсептіргіш, шүбірек. Мен бірнеше сағаттан кейін сізге келем. Сәттілік. Бірнеше сағат. Бұл гүл хризалида карпус деп аталады. Бір өскінде 500-600 жапырақ бар. Ал мен 15 шақтысыныкін сүртіп шықтым. Шамамен 8999 жапырақ деген сөз ғой. Бірақ флористикада, математикадан көрі физиканың қажеттілігі көп сияқты. Тарғана мұна таяқшы мен сен кішкен сәл-сәл-пәл қопсытып жүрсен жақсы болар еді. Бұл не үшін керек? Бұл не үшін қопсытасын? Бұл тамырларының кішкене ауа керсін деп, ылғалдылық дегендей судың. Қопсытқан сен дұрыс емес, қопсытқанда сәл бұлай қопсытасыз көріп. Мен тесіп-тесіп. Осылай. Тесіп-тесіп сен тамырларын тесіп-тесіп, біз өлтіріп алу мүмкін. Иә, бала сияқты мейіріммен қарау керек. Сәл болмағанда фикусты жаралап ала жаздадым. Не деген сауапты істейім да, бір тірі жанға ауа жұтуына мүмкіндік беріп жатырсың. Бұл басы ғана. Флористиканың өзге мамандықтардан тағы бірнеше артықшылығы бар. Оларды сәлден соң көрсетем. Оян Қазақстан, көңіл-күйлеріңізді көтеріңіздер. Біз Ердана екеуміз әдеттегідей 2 сағат бойы сіздерге позитив беруден шаршамаймыз. Позитив демекші, өткен аптадағы туған күнің қалай өтті? Позитивке толы құшақ-құшақ гүлдің астында жүзіп жүрдің де малтып. Иә, керемет өтті. Расымен де достарымнан, туған туыстарымның гүл шоқтарын алдым. Қаншалықты қыз баласы, ой, гүл керек емес, одан да сыйлық бер деп айтқаны мен де, гүл алғанда біз қуанып қаламыз. Тірі гүлдер ұнай ма, әлде жаңағыда кесілген гүлдер ұнайды? Кесілген гүлдер ұнайды, бірақ осы сәтте айта кету керек, енді жігіттер қызыл раушанды үлкен 1,5 метрлік етіп сыйлайды ғой, әдемі болып көрінсін деп. Жігіттер ол гүлді біз арқалап үйге жетем дегенше белден бел қалмайды, қолымыз тырналып, ана жерде орсып, айқай шумен үйге әрең жетем. Тасетін бір адамды қоса бер жерсе дұрыс қой дейсіз. Иә, ыңғайлы андай су бар, гүл берген өте ыңғайлы бір жағынан, екінші жағынан үйде де тұрған кезде әдемі болып тұрады. Енді гүлдің кәнігі маманына айналып жатқан Назеркенің еңбекқорайдардың 2-ші бөлімде қалай еңбек еткенін бірге тамашалайық. Алдыңғы бөлімде мен жеңдім. Орхидеяны сатудың орнына өзімізді таныстырып кетсек те, мұндай сұлулықтың ортасында жүруге кімнің лайықты екені әділ шешілді. Флорист болып жұмыс істеу үшін гүлдің ерекше энергетикасын сезіну керек. Жансая ханым сияқты сөзбен жеткізе алмайтын махаббат бұл. Гүлдердің арасында жүргенде өзінің энергетиканы прям жақсы аласың, өзің прям жақсылықты сезінесің. Сондықтан содан кейін соны бәрі адаммен сөйлескен кезде соны прям адамға прям қалай айтсам болады сізге, прям осылай адамдар тартылып тұрады, и сол энергияны адамдарға бергім келіп тұрады. Одан соң сөйлесе білу керек. Ең бірінші өте қиын деп көбісі айтатыны ол адаммен сөйлесіп гүл жайлы түсіндіру. Адамнан бөлек гүлмен де сөйлесе білу керек. Таңертең, например, мен келген айтам, сәлеметсің бе айналайын, қалың қалай, жақсы ма деп. күнің қалай деп келіп, жаным ау деп келісі шөлдеп қалдым ба, су іше ғой деп. Айтпаса ренжіп қалады, иә? Ренжіп қалады. Күлімсіреп. Сонда мына жерде неше гүл бар? Бәрімен сөйлесіп шығам дегенше қанша уақыт кетеді? Кетеді, немесе бәрін келіп бір сәлем бердім деп айтсаң да болады. Сәлем бердім деп. Мен гүлдерге, гүлдер маған таңданып тұрғанда, бөлме өсімдігінен біраз хабар бар атай келді дүкенге. Сіз кімге іздеп жүрсіз? Кемпірге. Кемпірге? Қандай күшті? Аллергия жоқ па ештеңеге? Ол кісіде? Жоқ. Қандай гүлдер жақсы көреді? Менде үйде 50 шақты гүл бар. 50 шақты гүлі бар адамға бұл жердегі ең өтімді 50 гүлдің қажеті жоқ деген сөз. Қымбат па? Бұның кішкентайларын іздестіріп көрсек болады. Шағын көлемділері табыла қоймады, демек басқа нұсқаларын ұсыну керек. Әжеге деді, әжеге онда орхидеяны көріңіз. Орхидея болса ше ол кісіге. Кала, цикламен, және мынаны көрсетіңіз. Кампанула 3900 осыны көрсетіңіз. Бұның күтімі қалай? Бұны да тоже топырақтың құрғауына қарай суарасыз, қатты шылқылдатпайсыз, бөліне температурасына қарап болды, еш сәл-сәл арасында жар-жағынан суды септіріп тұрасыз. 3900 теңге екен, кампанула деген гүл. Мынағанша тұрады. Қазір бағасын қарап берейік. 7800 теңге екен. 7000 теңгенің гүлін қымбат деп тұрып, атай 10000 теңгенің гүлін алды. Әйел бақты үйде бар деді де, соны таңдады. Иә, расында да клиенттерді түсіну қиын екен. Терлеп кеттім біраз. Хош, көрермен үшін ең қызық сәт гүл шоғын орауды да бастайық. Оны маған Катя ханым үйретті. Талғам тәжірибеден бөлек, қолдың ептілігі маңызды. Өзімді олақ адамдардың қатарына қоспайым, бірақ гүл орауға екемім өлілде келмеді. Катяның бантигін қарайыз, менің бантигін қарайыз. Селена Гомездің видеосын көріп едіңіздер. Сондай болдым мен. Алғашқы букетім. Еңбек қорына ұпай қосылатын сәтке де жеттік. Флористикадағы ұстазым көп ойланған жоқ. Епті болмасаң да есті қызсың ғой деп 7 смайлын жапсырып берді. Бірден 7 бала алатындай оңай мамандық емес бірақ бұл. Жарты сағат уақыт кетті. Бұндай букетті 3-4 минутта жасай салады ғой. Катя ханым, сіздердің алдарыңызда бас ем. Мамандықтарыңыз өте қиын екен, күрделі екен. Бірақ шабыт сыйлайды екен адамға. Жақсы келіп тұрыңыздар, күтеміз сіздер. Шабыттарыңыз арта берсін. Рахмет, сау болыңыздар. Я расымен де үй гүлін ұстау үшін үлкен бір жауапкершілікті талап ететін сияқты, өйткені маған кезінде осында үй гүлін сыйға береді ғой, әйел бақыты деп аталады, ақша гүлі деген сияқты. Бір аптаға жетпей солып қалады, өліп қалады. Сөйтсем жаңа кейіпкеріміз айтып жатыр, онымен сәлемдесу керек, көңіл күйін сұрау керек. Ал мен бір үйде болам, бірде үйде болмайым. Үйге келсем көңіл күйім болмайды. Сөйтіп гүлдерім өліп қала береді енді. Енді жатқан жерлері Арғарай жалғастырайық. Желіде Каспий түбін қоқыстан тазылап жүрген әкімнің видеосы тарады. Көпшілікке оған респект жасап, эстафетаны орынбасарларға беру керек деп жатыр. Маңғыстау облысы Сайын Шапағат ауылының әкімі Қылыш Сайран дайвинг костюмін киіп теңізге түскен. Бұл жерден ол пластик бөтелкелерімен түрлі қалбырлар, өзгеде қоқыстарды алып шықты. Каспийге келетін демалушылар көп, алайда қоқысты қалдырып кететіндер де аз емес. Осы орайда табиғатқа жанашырлықпен қарауды әкім өз қолына алған сияқты. Меніңше мұндай тақырыптарды жиындарда талқылағанша осылайша көрсеткен дұрыс сияқты. Осы сіңізден таймаңыз. Иә, өз үлгісінде. Инстаграм желісінде видеоларды көп-көп салып тұрыңыз, бізде қарап бір шабыттан тұрайық. Дұрыс айтасың. Тағы бір қызық, Италияның Артына қалашығында қоқысты 3 есекке артып шығарады екен. Мела, Джоя және Пастора есімді 3 есек күніне 5-6 сағат бойы қалашықтың қоқыстарын, қоқыс қаптарын тасиды екен. Ал жануарлардың қожайыны тұрғындарға қоқысты сұрыптауға көмектеседі. Артана қалашығы тауда орналасқан. Оның тарихи орталығына көлікпен жету мүмкін емес. Жануарлардың иесі Эмилио Буч тар көшелерде жоғары және төмен түсу үшін есектер өте ыңғайлы көлік деп отыр. Арғырай жалғастырамыз. Биыл «Новая волна» халықаралық вокал байқауында Медзе тобы Қазақстан намысын қорғайды. Бұған дейін Мәскеуде жартылай финалға бірнеше күн бойы ірікте өтті, оған 80 музыкант қатысқан. Финалға 20 әртіс жолдамалды, оның ішінде Медзе тобы да бар. 19-25 тамыз аралығында Сочиде өтетін байқауда біз жерлестерімізге сәттілік тілейміз. Жігіттер оян Қазақстанға арнайы сәлем жолдады, бірге тамашалайық. Қайырлы күн, оян Қазақстан бағдарламасының көрермендері. Біз Медзе тобы жаңа толқын байқауында Қазақстанның атын таныстыратын боламыз. Байқау 19-нан 25-іне дейін тамыз айының Сочи қаласында өтетін болады. Біз осы конкурста, осы ән байқауында Батырхан ағамыздың Дойштәнін және өзіміздің Махаббатын және шетел хиттеріндегі Without You әнін айтатын боламыз. Арнаға қосылып болыңыздар, бізге сәттілік. Бәрекелді, расменде жігіттердің көңіл-күйі жақсы, сол себепті сіздерге сәттілік тілейміз. Дәл осы жерде сіздерді студияға шақырып жеңістеріңізбен құттықтайтын кезеңге де жетейік. Медзе тобының X-Factor жобасынан бері жақсы білем, өте мықты жігіттер, сәттілік. Ал енді құрметті көрермендер, тұмса табиғатымызға сапар шегіп қайтайық. Ендігі кезек сөз тізгінін асыға күтіп отырған Айбекке береміз. Айбат жаңалықтар қызметі. Рахмет әріптестер, Айбат жаңалықтармен таныс болыңыздар. Ауғанстанда 20 жылға созылған соғыс аяқталды. Талибан қозғалысының өкілдері осылай деп хабарлады. Өткен күні ел президенті Ашраф Ғани биліктен кетті. Ол мұндай шешімді талибтердің Кабулды шабуылдауына жол бермеу үшін қабылдаған өзінің Facebook парақшасында мәлімдеп, елден де кеткен. Талибтер барлық шекарадағы пункттер мен ірі қалаларды басып алып, жексенбіде ел астанасы Кабулға қақтығыссыз кірді. Қазір президент резиденциясы да солардың бақылауында. Енді биліктің барлық тетігін бейбіт жолмен тапсыру үшін келіссөздер жүргізіліп жатыр. Талибан ашық ислам үкіметін құруға ниетті. Үйім өкілдері Кабулға кіргеннен ақ мыңдаған адам қаладан кетуге асығып әуежайға ағылды. Олардың ішінде сарбаздар, дипломаттар, президенттің кеңесшілері де бар. Бірнеше мемлекетте елшілерінен қызметкерлерін әкету үшін ұшақ жіберген. ақш дипмиссиясының персоналы да құпия құжаттарды өртеп, тікұшақпен әуежайға жеткізілді. Адамдар уайымдамауы тиіс, қала қауіпсіз. Билікті бейбіт жолмен табыстау келісімі бойынша қауіпсіздікке кепіл берілді, шабуылдар болмайды. Ал президент Қасым-Жомарт Тоқаев Ауғанстандағы жағдайға алаңдаушылық білдірді. Алайда мұның Қазақстанға 2000 ауғандық босқын келеді деген қауесетке қатысы жоқ. Ол ақпаратты сыртқы істер министрлігі жоққа шығарды. Ведомствоның мәліметінше, оңтүстік Азиядағы жағдай күн санап құбылуда. Сондықтан кесіп айтуға әлі ертерек дейді. Десе де сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді 2 күн бұрын ақш-тың мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкенмен тілдескен еді. Байланысты штаттар тарапынан болғаны талибандардың орталық Азияға келуімен қатар Ауғанстандағы отан достарымыздың мәселесі де бар. Ауғанстандағы жағдай бойынша күштік құрылымдардың басшыларымен жиын өткіздім. Ондағы азаматтарымыз бен дипломаттарымыздың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде тапсырма бердім. Қазақстан Ауғанстандағы жағдайдың ушығып бара жатқанына алаңдаушылық білдіреді. Ахуал мұқият бақылауда. Ақтөбеде түрме қызметкері жазасын өтеушіні алдаған үшін түрмеге қамалды. Сотталушы одан колонияға телефон кіргізіп беруін өтінген. Қызмет ақы үшін 100 мың теңге беремін деп келіскен, бірақ ақша колония қызметкерінің шотына түскенмен ол уәдесінде тұрмапты. Сотта ол қылмыскердің өтінішін орындайтын мүмкіндік болмағанын, бірақ ақшаға мұқтаж болғанын айтқан. Алқаби оны заңсыз әрекет үшін 3 жылға бас бостандығынан айырды. Енді ол өзі қызмет еткен абақтыда жазасын өтейтін болады. Таразда түнде жасырын жұмыс істеген дәмхана иесі тексерушілерге есігін ашпай қойды. Шенеуніктер кафеге арнайы жасақ шақыртып, есігін бұзып кіруге мәжбүр болды. Карантиндегі Тараздың түнгі өмірімен Данияр Әлімқұл танысып қайтты. Мінекей тәртіп сақшыларымен текетіреске түсіп, есіктен енгізбеуде. Кәсіпкермен жарты сағаттан аса жолысқан тексерушілер амалсыздан арнайы жасақ шақыртты. Ішке басып кірген мамандар 100-ге жуық адамды ұстап хаттама толтырды. Есікті бұзғанша келушілердің біразы қашып үлгерді. Мінекей қабырғадан қарғып қашқан қонақтардан қалған дастархан мәзірі осы. Даяшы жинап үлгермеген. Кезекті рейттің келесі нысаны кинотеатр. Бірақ есігі тар жабық, алайда ауласында көлік қарасы көп екені көрінеді. Ашпасаңдар есік бұзылады деп ескертілген кинотеатр егесі тексерушілерді көрермені жоқ залды көрсетіп алдамақшы болды. Жасырын залда 80-нен астам адамның бары анықталды. Мінекей қаламыз қызыл аймақта болса да, біз осылай алаңсыз кинотеатрға келіп кино көріп отырмыз. Түнгі сауығы бұзылғанына ашулы азаматтар асықпай билет құнын қайтарып алып жатты. Карантинге қарамастан жұмыс істеген кәсіпкерге 700 мың теңгеге айыппұл салынды. Бизнесмен ешқандай қаулы туралы естіген жоқпын деп тексерушілердің өздеріне дүрсе қойды. Біз онымен танысқан жоқпыз, бізге ешкім алып келген жоқ қаулына, ешкім ескерткен де жоқ бізді. Бұл кісілер әділетсіз, потому что это прижасы жоқ адамға келіп тисе береді. Біз енді өзімізге тиесілі жұмысты жасадық. Қазіргі таңда мынау ахуалға байланысты күніге жүреді, күшейтілді түрде. 4 группа 4 жақтан жүреді. Осылайша Enfation кафе мейрамханасына да 640 мыңға айыппұл акциясы толтырылды. Жауаптылар ережені ескермейтіндердің аз еместігін айтады. Ал аймақта ауру көрсеткіші тәулігіне 100 адамнан асты. Данияр Әлімқұлы, Нұрлыбек Құдияров, Айбат, жаңалықтар қызметі. Қазақстандықтар көбіне қай саланы таңдайды? Ұлттық статистика бюросының мәліметінше елімізде 8,7 миллион жұмысшы топ өкілі бар. Сауда-саттық пен көлік жөндеу ісінде 1,5 миллион адам жүрсе, 1 миллионнан сәл артығы ауыл және орман шаруашылығында. Сондай-ақ көш басында өнеркәсіп пен білім беру саласы бар. Дегенмен бір жылда қарқын көрсеткені жылжымайтын мүлік операциялары болды. Бір жылда 18%-ға артқан, ең азы өнер көрсету, яғни көңіл көтеру саласында қызмет ететіндер. Әйгілі футболшы Лионель Мессидің көз жасын сүрткен орамалы $1 миллион сатылуы мүмкін. Аргентина азаматы оны интернетте саудаға қойған. Құнды сүлгіні Месси 20 жылдай құрамында болған Барселона клубымен қоштасқанда қолданған. Бұдан былай Францияның Париж Сен-Жермен сапында ойнайтын спортшының тегі бар футболкалар да сатылып жатыр. Сауданың алғашқы сағатында форманың 250 мың данасы өтіп кеткен. Дүкенде мұндай жиденің құны $2,000-дан басталады. Оны алу үшін адамдар ұзын-сонар кезекте тұруға дайын. Әзірге мендегі ақпарат осы, әріптестер, кезек сіздерде. Рахмет, Айбек, біз ары қарай жалғастырамыз. Ал біз ары қарай жалғастырамыз. Ердана, өзің білесің, қазір ұлттық бірыңғай тестілеу басталайын деп жатыр. Жоқ, болды ғой. Бұл өтті, анықталды. Гранттар да шығып үлгерді, енді ата-аналар да, оқушылар да, бүкіл үй жиынмен уайым қайғы болып, біреулер қуанып жатыр, біреулер жылап жатыр, өз басымнан өтті. Расымен де бір емес бірнеше шашым ағарып кеткен сияқты сол кезде. Иә, солай бәрімізде де сондай болған қызықты бір кезең өмірдегі. Өйткені ондай жағдайлар жиі болып тұрады. Биыл үміткерлер ұлттық бірыңғай тестілеуді бұрынғыдай жылына бір рет емес 4 рет тапсырды. Осыған қарамастан талап бұзғандар да бар. Ұлттық тестілеу орталығының қызметкерлері 100-ден жоғары балл жинаған талапкерлердің бейне жазбасын қайта тексерді. Жоғары балл жинаған 19 талапкердің шпаргалка қолданғаны және ережені бұзғаны анықталды. Осыған байланысты олардың нәтижесі де жойылды. Бене жазбаларды тексеру өткен жылы енгізілді, соған сай ұбыты аяқталғаннан кейін 152 талапкердің тестілеу ережесін бұзғаны анықталып, нәтижесі жойылды. Олардың 91-і білім грантынан айырылды. Бақылаудың күшеуінен тыйым салынған заттарды кіргізу әрекеттері азайған, дегенмен кейбір келеңсіз жайттар әлі де болсын орын алып жатыр. Өздеріңіз білетін әлеуметтік желілерде осындай жағдайлар әзілкеш, әсіресе Тұрсынбек Қабатовтың қызының осындай жағдайға тап болғаны дауға қалып, айтылып жатыр, талқыланып жатыр. Тергеуге қысым көрсетілді дегенде сөз де бар. Осыған байланысты Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің штаттан тыс кеңесшісі, ұлттық тестілеу орталығының бақылау кеңесінің төрағасы Дидар Смағұловпен тікелей байланысқа шығып, анық-қанығын білсек. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң, Дидар мырза. Иә, Тұрсынбек Қабатовқа қатысты, оның қызына қатысты мәселеге түсіндірме бере өтсеңіз. Қайырлы таң. Әлеуметтегі бір ақпарат тараған болатын. Біз бұл ақпаратты 15-ші маусымда бердік, бірақ нақты кім екендігін айтпадық. Енді болар болды, кеше белгілі сол жүргізуші Тұрсынбек Қабатовтың қызы екендігін белгілі болды. Мен оны дәлелдеймін, шынымен де осындай факт болды. Біз пост салған себебіміз жалпы тергеу ашық болсын деп, ешқандай күтім жасалмасын деп. Бірақ қазіргі таңда ұлттық тестілеу орталығының өкілдері тек қана свидетель ретінде тартылған бұл іске. Бірақ біз бірнеше рет хат жазсақ та, платекеш ретінде болу үшін, бірақ тергеу органдары оған мән бермеді. Жалпы бұған дейін бұндай ережелер бұзылды ма негізі? Өзімізде енді тесті тапсырдық, біреулер шығып кетіп, жауаптарын алып жатады, біреулер ұялы телефонмен кіріп жатады. Бұйыл тағы да қандай ережелер бұзылды? Жалпы тыйым салған заттарды пайдалану, тест материалын өзімен бірге шығару аудиториядан. Бірақ бұл бұзушылықтардың саны 10 есе артты, өткен жылмен салыстырғанда. Яғни 10 есе артты. Қалай ойлайсыз, бұған не себеп? Пандемиядағы электронды дайындық па, әлде тәртіп аз болды, тәртіп қатты қатаң болмады ма? Ненің себебі? Артуын себебі? Иә, 10%-ға артты дегенің, соның себебі. 10 есеге артты дегенің. Жалпы жаңа бақылау жүйені енгіздік. Сондықтан фактілерді анықтауға мүмкіндік болды. Кешіріңіз, Дидар мырза, осы мәселені мысалға кейде айтылмай жатады. Мысалға қаншама жыл болды, бұты бізде практикада қолданып жүрген емтихан түрі. Осы Тұрсынбек Қабатовқа қатысты, оның қызына қатысты мәселе жылы жабылып, кінәлілер жазадан құтылып кетеді деген ой бар ма сізде? Қазір қылмыстық іс сотта қалай болатын біз әлі білеміз. Бірақ тергеу кезінде бізге тиісті ақпарат жетпеді, біздің сұраныстарға тиісті жауап болған жоқ деп айтамын. Тергеу кезінде әдетте Қабатовтың қызы емес, жаңа құжат ауыстырған, сол қылмысқа қатысы бар қызда кінәлі болып, басты кінә сол жаққа аударылып жатыр екен. Қалай ойлайсыз, жаза қай жаққа қарай негізі бағытталуы тиіс? Қазіргі таңда жазалығынға тек қана соны ұйымдастырған бір кісі тартылуда, мен ақпаратым бойынша. Аты жөнін айта аласыз ба? Өкінішке орай қазір есімде жоқ, бірақ сот кезінде ол белгілі болады. Бұндай сәттерде қандай жаза қолданылады? Бұған дейін болып пе еді негізі? Шыны керек, біз бірнеше істер органдарға әр ұбыты кезінде хабарлама жазған болатынбыз. Бірақ аяғына дейін жетілген істерді мен білмедім. Түсінікті. Түсінікті, Дидар мырза, жауабыңызға рахмет, өзен бірге уақыт бөліп сұхбатқа қатысқаныңызға рахмет. Сау болыңыз. Біз енді ары қарай жалғастырамыз. Мәселенің мән-жайы біздің және Айпа жаңалықтар қызметінің бақылауында болады. Әлемге Banksy атымен танымал британиялық көше суретшісінің Чикагода көрмесі өтті. Мұнда стрит арт шеберінің 80-нен көп туындысы қойылған. Олардың барлығын Еуропа, Азия және Американың коллекционерлері жинаған. Индуструшылардың айтуынша, бұл Бэнксидің жұмыстарына арналған ең ірі көрме екен. Туындылары бүкіл әлемге әйгілі болса да, Бэнксидің шын есімін бет әлбетін ешкім біле бермейді. Бар білетіміз, ол Англияның Бристель қаласынан шыққан. Бэнкси Англияның көше қабырғаларына сурет салып, содан кейін әлемге танылған екен. Бізде бұдан да басқа қызықты жаңалықтар көп, ал әзірше шағын жарнама. Құрмет көрімендер, дастарқан басына жақындаңыздар, шайларыңызға екі түйіршік қантыңыз сал болғаннан кейін, біз өмірге жаңалықтарға көріңіздер. Ердана таң атпастан дастарқан жайлы көп айта бастадың. Мен қарным ашып, қара суға қарап, отырым қара шай ішім кеп. Кішкенеші да, 1,5 сағаттан кейін асықпай шай ішесің. Әңгіме айтып тұрып. Ал біз ары қарай жалғастырамыз. Жапонияның оңтүстік-батыс аймақтарында бірнеше күннен бері жауған қатты нөсер мен селдің салдарынан су тасқыны болды. Елдің метеорологиялық агенттігі 1.7 миллион адамның шұғыл эвакуацияланғаны туралы хабарлады. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше, аймақтағы 14 өзен тасыған, синоптиктердің нөсер әлі бір аптаға дейін созылуы мүмкін деп отыр. Тек қана Жапония ғана емес, елімізде де 10 облыста ауа райына байланысты ескерту жарияланды. Әсіресе Алматыда бүгін қатты жаңбыр жауып, найзағай соғуы мүмкін. Ал 17-ші тамызда Атырау облысының оңтүстігінде, 18-20 тамызда сол облыстың басым бөлігінде 40-41 градус ыстық болады. Өрт қаупі де бар. Бұл күндер Ақтөбе мен Батыс Қазақстан облыстарында күн 40 градусқа дейін ысиды екен. Бүгін Жамбыл облысының кей жерлерінде найзағай ойына бұршақ жауы мүмкін, шаңды дауыл болады. Ал 16-шы тамызда Қызылорда облысында солтүстік-шығыстан қатты жел соғады дейді мамандар. Өзге тақырыптарға ойсақ, өздеріңіз білесіздер, өткен аптада Оян Қазақстан бағдарламасына сонау Балқаштан Нағима Дәкімова есімді байкер апамыз келген еді. Қазақ қыздардың арасынан шыққан алғашқы мотоспорт шебері зейнеттегі ардақты ұстаз Нағима апамыз біздің сюжетке түсу үшін 56 жылдан кейін 77 жасында тағы да мотоцикл теуіп, студияда тамаша әңгіме айтты. Бір қызығы, байкер апамыз Нұрсултан қаласына ешқашан келмеген екен, сондықтан Оян Қазақстан Нағима Дәкімованы өзі айтпақшы целиноград болып тұрғанда да, Ақмола болып тұрғанда да, Астанада болып тұрғанда да дәм татпаған Нұрсултан қаласына шақырып, көрікті жерлерін аралатты. Ендеше апамыздың арманға жеткен сәтін бірге тамашалайық. Малкаш қаласының тумасымын. Сол Малкаш қаласының жағасында жер үйлер болатын. Сол бірінші линия, бірінші землянкада тұрдық. Біздің отбасымызда 4 ағайынды болдық. Әкем 1948 жылы қайтыс болды. Содан кейін, бір айдан кейін 5-ші бауырым дүниеге келді. 5 ағайындың ішінде мен ғана жалғыз қалдым. Біздің семьеміздерін өте қиын ауыр жағдайда өмір сүрдік. Бірақ бізді анамыз адалдыққа, шыншылдыққа, өтірік айтпауға, ешкімнің ала жібін аттамауға тәрбиеледі. Мен өзім 7 жылдықты бітіргеннен кейін, мектеп өзі 7 жылдық болатын, 7 жылдық бітіргеннен кейін, әргілі оқуға баруға мүмкіншілік болмады. Соның кейін кезекпен бағатын ауылдың қой ешкілерін бағып, жолға қаражат жинап, 1 жылдан кейін барып, Қызылордадағы Мәншүк Мәметов атындағы педагогика училищеге барып түстім. Бұрын енді Целиноград болып тұрғанда да, Астана болып тұрғанда да киген жоқпын. Сондықтан жаққа жол, жаңа шақыру бойынша ғана жол түсті. Қазір Астанамызды тек қана Қазақстан емес, шетелде уже танып жатыр. Бәрі де қызығады, өте тамаша. Нағима апамыздың өмір жасы ұзақ болсын етіп, өйстіп, мотоциклге мініп, немерелерін алып, қала аралап жүргенге не жетсін. Расымен де мен әрдайым осындай кісілерді көрген кезде шымнен армандаймын. Мен де 77-ге келіп, өзім ойнап шауып жүгіріп жүрсем екен деген арманым бар. 88-де, 99-ды да осылай ойнап шауып, жаңағы керемет бағдарламаларды жүргізіп деген секілді. Айналайын. Енді ондай апа болмайды шығар. Кім білсін енді, ондай болсам да оның өзіне керемет. Айтпақшы, бір көргеннен ғашық болуға сенесің бе? Енді 18 жасында сондай болатын, қазір енді 20-дамын ғой. Ондайға сене бермеймін, бірақ менің ойымша ол адамның мінезіне байланысты. Мысалы, менің құрбыларым бар, бір көргеннен ғашық болып, бір айдан кейін екінші адамға ғашық болады, үшінші айында үшінші адамға ғашық болады. Ал мен болсам бір 5 жылда бір рет ғашық боламын. 5 жылда бір рет. Гүліңіз бір асыл, 5 жылда. Иә, бір көргеннен ғашық болшы мен ерекше сезім. Ішіңді алай дүлейге толтырып. Мысалға мен камераның артында қазір біреуге ғашық болып отырған секілдімін. Былай қарап қоям, былай қарап қоям. Камераның артында оператор жігіт отыр ғой. Жоқ, көрермендер. Солай ма? Сен нақтылап айтып қой. Иә, сөйтіп айтып қойын. Ал енді дәл қазір осы бір көргеннен ғашық болатын, махаббат үшін, тамаша бір өмір үшін, ғашықтық үшін өмір сүретін адамдарға арнағып келіп отыр келесі әнді Рауана Көз. Бірге тыңдайық. Рауана, сәлем. Сәлем. Әнші болмасаңыз кім болар едіңіз? Режиссер. Алдыңғы күнін не істегеніңіз есіңізде ме? Жоқ. Күреспен шындыққа жетуге бола ма? Жоқ, шындық не болса да бәрі бетке шығады. Көлік жүргізе аласыз ба? Иә. Сіз жақсы көретін 3 ән. Джорджа Смит Addicted, Last Time, Give On, Таспай Ризамын. Жұлдыздың әндерін кімдер тыңдайды? Барлығы, жасқа қарамай барлығы тыңдауға болады. Бүгін қандай күн? Менің арманыма деген бір қадам жасаған күн шығар. менде мың сұрақ бар, махат көзбен түрлі түссін бояумен, айналам түбіне сан қарай күлімде, махат көзбен түрлі түссі бояумен, айналам түбіне сан қарай күлімде. Ердана, қазір заман өзгерді, жігіттер махаббатын инстаграмда лүпіл арқылы білдіреді. Әдемі суретін салсаң, реакция жібереді. От, жүрек. Ауф, ауф деп басын. Ол сенің махаббатың шығар, ауф, ауф деген. Қалғандар жүрек жібереді. Суреттің астына ауф, ауф деп жазып тұрам, негіз. Солай ма? Бүгін перизат сағынып тұрм енді, бірақ бүгін перизат емес, Айбат жаңалықтар қызметінде Айбек әріптесіміз тұр. Айбектен сұрайықшы. Айбек, сенімен бүгін махаббат жайлы сөйлескіміз келіп тұр. Сіз енді білуімше үйленген адамсыз, жарыңызбен танысқанда махаббатыңыз қалай басталды? Әрине, сіздер айтпақша бір-біріне ғашық болдым. Әлі де ғашықпын, және де ғашық болмаған адам менің ойымша тас жүрек болатын секілді. Сондықтан да ғашық болыңыздар, сүйіңіздер. Рахмет, эфирде Айбат жаңалықтары. Қазақстан коронавирусқа қарсы 4 түрлі вакцина қолданды. Алдағы уақытта бұл тізім тағы ұлғаяды. Жаздың соңына қарай Verocell, ал күзде Pfizer егіледі. Демек, вакцина таңдау мәселесі қиындай түспек. Алмасаман келді барлық препараттың айырмашылығы мен артықшылығын айтып береді. Елімізге жеткізілген Verocell аты жаңа болса да, заты бізге жақсы таныс, Хаят-Ваксқа өте жақын. Екі препаратты да Синофарм компаниясы дайындаған. Тек бірі Біріккен Араб Әмірліктерінде, екіншісі Қытайдың өзінде жасалады. Verocell өлтірілген вирустан жасалған вакцина. Химиялық тәсілмен бейтараптандырылғандықтан вирус адам ағзасын зақымдай алмайды. Көбейетінде қабілеті жоқ. Керісінше иммунитет вирусты өзі жеңіп, оған қарсы антиденелер қалыптастырады. Verocell-дың тиімділігі 79%, салыстырмалы түрде Хаят Вакстың тиімділігі 79,3% деп көрсетілген. Сынақтың үшінші фазасынан кейін коронавактың тиімділігі 83,5%-ға жетті. Қазақстандық препараттың тиімділігі 90%-дан жоғары дейді ғалымдар. Спутник V 91,6%, ал Pfizer-дың тиімділігі 95%. Айта кету керек, Verocell дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мақұлдауына ие болған ең алғашқы қытайлық препарат. Вакцина Қытай мен Біріккен Араб Әмірліктерінде 3 жастан 17 жасқа дейінгі балаларға шұғыл қажеттілікте егіледі. Екі дозаның арасы 3 немесе 4 апта. Вакцинаның кері әсері жиі бас ауырады, кейде дене қызуы көтеріліп, іш өтеді, бұлшық еттер мен буындар ауырады. Вакцинаны тасымалдаушы мұздату қажет емес, плюс 8 градусқа дейін сақтауға болады. Бұл оның артықшылығы. Verocell'ді Қазақстаннан бөлек әлемнің 45 елінде ересектерге қолдануға рұқсат етілген. Қазақстан үкіметі 10 миллион адамды вакцинамен қамтамасыз етуге 50 миллиард теңге бөлді. Бүгін күнге Спутник V-дің 10,280,000 дозасы, Қазвактың 3 миллион дозасы, Коронавактың 500,000 дозасы және Verocell-дың 4 миллион дозасы сатылып алынды. Ал 1 миллион доза мөлшерінде келген Хаят Ваксты самұрық қазына өз қаражатына сатып алды. Денсаулық сақтау министрлігі күзде көпшілік күткен Pfizer-ді әкелеміз деп уәде берді. Алайда американдық препарат ерікті түрде тек балалар мен жүкті әйелдерге ғана егіледі. Алмас Амангелді, Айбат жаңалықтар қызметі. Пандемияның пайдасы бар ма? Табиғат үшін титтей септігі бар екен. Карантиндік шектеулердің салдарынан ауада таралатын зиянды заттар 2,400,000 тоннаға дейін азайған. Бұл соңғы 6 жылдағы жағымды көрсеткіш. Аймақтар бойынша айтсақ, бүкіл Қазақстанға таралған зиянды қалдықтың жартысы Қарағанды мен Павлодар облыстарына тиесілі. Атырау мен Ақтөбе, Шығыс Қазақстандағы экологиялық жағдай да оңып тұрған жоқ, ал улы газдарға тоқталсақ, ауа ең көп таралатыны күкіртті диоксид пен көміртегі тотығы. Жамбыл облысында өзен көлдер тартылып, балық қырыла бастады. Талас аудандағы Старица көлінің суы қазір тізеден төмен. Тоғанды жалға алып, балық шаруашылығымен айналысып отырған шаруа Талас өзені бау-бақшаға аяусыз бұрылып жатқанын айтады. Ну вот воды, чтобы было понятно, вот, ниже колена, уже почти все умерло, вся рыба. Су бетінде қалықтаған балықтар күннен күнге көбейіп жатқан көрінеді. Шаруа су деңгейі осы қарқынмен төмендей берсе, табаны да кеуіп қалама деп алаңдайды. Өңірдегі құрғақшылыққа байланысты көрші Қырғызстан жіберетін су мөлшерін азайтқан. Ал Жамбыл облысындағы барлық судың тек 20% өзіміздікі болса, 80% қырғыз елінен келеді. Шенеуніктер шығынға батып жатқан балық шаруасы өзін-өзі құтқаруы тиіс дейді. судың азайып кеткені Талас ауданындағы Старица көл, Жамбыл ауданындағы Шоқай, Каскад Шоқай су айдыны. Ары қарай қырылатын жағдай болатын болса, арнайы біз сүйерде ол су айдыны бекітілген. Бекітілген су айдының міндеті құтқару жұмысын жүргізу. Өзі жүргізу керек, көмектесетін жағдай болсын болса, бізден сұраныс алады. Түркияда алапат тасқыннан қаза тапқандар саны 59-ға жетті. Тағы 77 адам жоғалғандар санатында. Құтқару жұмыстары қатты зардап шеккен Кастамону, Синоп, Бартын провинцияларында жалғасып жатыр. Қауіпті аймақтан 2400-де адам көшірілді. Апат салдарымен күресуге 8000-дей маман мен 900-ден астам техника жұмылдырылған. 400-ге тарта елді мекен тамыздың 11-нен бері электр жарығынсыз отыр. Біздің кенді бинамыз бинаның сағына соннан. Мынау біздің ғимаратымыз, сол жағыда, оң жағыда бөренелер құрсауында қалып, бірінші қабаттың терезесінен басқыш қойып, әрең шықтық. Ал Қытайдың Цинхай провинциясында лай көшкіннен көмір шахтасында 19 адам қамалып қалды. Екі шахтер жер бетіне шығарылған, алайда олардың біреуі қайтыс болды. Құтқару жұмыстары үшінші күнге жалғасып жатыр. Күзде коронавирустың кезекті толқыны келеді деп, әлем дабыл қағып жатқанда Түркістан облысының әкімдігі 111 миллион теңгеге концерттік жабдықтар сатып алмақ. Тиісті лот-тендерлер шығатын мемлекеттік порталда жарияланды. Тапсырыс беруші Түркістан облысы әкімдігінің мәдениет және тілдерді дамыту басқармасы деп көрсетілген. 270 000 доллар тұратын бұл не бұйым десеңіз, көңілді кештерді музыкамен әрі жарықпен әрлейтін құрылғы. Тендерге қатысушылардың өтініш жинау 20 тамызда аяқталады. Атышулы әзілкеш Тұрсынбек Қабатовтың ұлттық бірыңғай тестілеу жүйесінен жоғары ұпай алу үшін өзінің қызының орнына басқа адамды кіргізген. Бұл ақпаратты белгілі адвокат Абзал Куспан әлеуметтік желіде жариялады. Заңгердің айтуынша, олар қолдан құжат жасатқан, әлеуметті дүр сілкіндірген дау туралы бар мәліметімізді біз де жинауға тырыстық. Алдағы эфирде әріптесім Айбек Қосан тікелей эфирде баяндап береді. Тергеу жүріп жатқан нәрсе ғой, бірақ та дәл ана Тұрсынбектің қызына қатысты сатып алып, екінші қызға қатысты тергеу жүріп жатыр да. Және ол іс сотқа кетіп бара жатыр қазір. Жіберіп жатқан азаматтарды әбеке бір өзіңіз бір неткен десеңіз, бізге тіпті жұмыс жасатпай жатыр деп тұр ғой, жан жақтан, жақтан звондап деп. Жарайды, жақсы дедім. Қазақстандықтар көбіне қай саланы таңдайды? Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, елімізде 8 700 000 жұмысшы топ өкілі бар. Сауда-саттық пен көлік жөндеу ісінде 1,5 миллион адам жүрсе, 1 миллионнан сәл артығы ауыл және орман шаруашылығында. Сондай-ақ көш басында өнеркәсіп пен білім беру саласы бар. Дегенмен бір жылда қарқын көрсеткені жылжымайтын мүлік операциялары болды. Бір жылда 18%-ға артқан. Ең азы өнер көңіл көтеру саласында қызмет ететіндер. Қазір жарнамадан кейін Оян Қазақстан. Құрметті көрермендер, бізде жаңалықтар легі әрі қарай жалғасады. Бірақ одан бұрын сізден сұрағымыз және ескерткіміз келіп тұр. Егер Нұрсултанға елордаға келетін болсаңыз, мынадай дүниелерге дайын болу керексіз. Қаланың мінезі басында қаталдау, бірақ табандылық танытсаңыз астына сізді марапаттайды. Нұрсултан еңбек пен еңбекқорларды сүйеді. Бұл жерге келіп, бос жату үшін миллиондаған қаржыңыз болу керек, басқа нұсқа жоқ. Иә, расында да Астана армандардың қаласы, арман қуып жылына мыңдаған адам еліміздің түпкір-түпкірінен келеді. Солардың бірі біздің бүгінгі кейіпкер Берік. Ол жұмысынан айырылған соң жаңа өмір бастау үшін осыдан 5 жыл бұрын Нұрсұлтанға келген. Қазір айырымен атанған ол бастан кешірген оқиғасын есіне түсірді. Сізді жігерлендіріп шабытсылар хақ. Көрейік, айырымен. Дәл қазір сағат 5-тен 19 минут кетті. Көріп тұрғандарыңыздай, Астананың ең үлкен көшелерінің біріндеміз, бірақ тып-тыныш артымыз. Мен қасымда тұрған Берік аға, ол кісі айронмен 4 километр жүзу, 42 километр марафон, одан кейін 180 шақырым велосипедпен жүріп өткен. Барлығын 12 сағат 1 минут 56 секунд. Бірінші жүзу, екінші велосипед, үшінші марафон, 42 шақырым жүгіру. Таңғы 5-тен кеткенде ешкім бұл жерде жүрмейді ғой, көбі жүрмейді, сондықтан штативім мен фотоаппаратымды тастап кетемін, ешкім алмайды шаре нашы жерге. Сіз де велосипедіңізді қойып кетіп, біз ары қарай бір серуендеп қайтайық. Так, сумкамды тастап кетейін енді, арқаңызда не деп жазылып тұр? жеңістің тәтті дәмі ащы термен келеді деп жазылды. Сізді жұмыстан шығарды. Иә. Сіз Астанаға келдіңіз. Депрессия басталды. Депрессия деген әлі басталған жоқ, е? Масқара басталды. А, басталды. Депрессия деген жаңа стресс дейміз ғой, ол Ақтөбеде басталды ғой. Жұмыссыз қалғаннан бастап басталды. Шамалы ан жерде айқай шу болды. Шыны керек, өз-өзімді өртеп жіберіп бардым сол жерде. Бірақ өзіме шешім жаңағы, миыма келген жаңағы шешім біреуге жұмыс істемеу. Бұл жерде енді мені осы темір адам қылған ең бірінші сол әйелімнің арқасы деп ойлаймын. Ұрыс шығарған жоқ. Әрқашанда мен сол енді поддерживать етіп жүрді. Ақтөбедегі үйім сатып жібердім. Үйді сатып жібердіңіз, е? Иә. 3 бөлмелі үйді. 3 бөлмелі үйім сатып жібердім. Бала шағаңыз бар? Бала шағам бар. Неге оларды ойламадыңыз? Неге үйді саттыңыз? Енді балаға да үйгеріп? Енді сатқанда мен енді Астанаға келіп, не болса да, мен бала шағамды ойлағанда да рискке барып тұрмын ғой енді. Не болса да біреуге жұмыс істемеу ғой. Өзімнің жұмысымды ашу, өзіме бизнес ашу Астанаға. Үйсіз қалсам да? Үйсіз қалсам да бизнес ашам, үйді артынан алам деген ой. Егерде мақсат қойып, сол мақсатыңды анық көріп, сол мақсатыңа күнде бір-бір қадамнан жасай беретін болсаң, міндетті түрде жетесің. Марафон жүгірген сияқты, марафон жүгіріп қоятып тоқтамау керек. Миың тоқта берік, болды, біттім, құрдым деп келе жатқанның өзінде тоқтамай жүре берсең, ол бір мәреге жетесің. Ланкрузер ол кезде болды, кредитке алған ланкрузерім болды. Енді өзімше енді платной болып жүрмін ғой енді. Бастықпын. Бастықтан барын деген ланкрузер деді. Оны қазір түсініп атырым санаты. Оның бәрі далбасат тек әйтеуір. Біздің қазақтың менталитетінде бар ғой. Білмеймін енді сырттан әдемі көріну. Ланкрузерді бір күн сатып уже 14-ке міндім, жаңа 14-ті дейді ғой. Ана қызым айтады ғой, папа, енді не осы машинамен жүреміз ба не дейді. Даже бала да ана ланкрузерден кейін 14-ке отырғысы келмейді мысалға. Сосын мен қызым айтам, енді қызым пока жүреміз енді, сосын аламыз деп. Адам жақсыға тез үйренеді ғой. Адам сосын жақсыдан кейін төменге түскен кезде өте қиын. Сосын 14-ті жаңағы 14-ті бір күні ақша жетпегендіктен онда сатып, онда жеп қойған күнім болды. Велосипедпен қалып, жаяу қалған күндер болды. Велосипед демекші, велосипед жаққа барып келейік. Қазір біз барғанда ол велосипедтер табылмай қалса да, мен қуанатын едім. Неге қуанасың? Өйткені контент сапалы шығады. Екеуміз бір-бірімізге тап болды ғой. Мына жерден әдемі көрініс барды. Содан кейін жабық тұрған, бекітіліп тұрған жерден өтуге тура келді. 10 шақырымнан 4 айналым жасап қойған ғой. Каждый айналымда қолыңа резинка тағат. Жүгіріп келе жатып қолыңды бересің, резинка тағып. 3 резинка, мә, тағы 4-ші резинка, тағы бір 4-ші резинка алып. Ана резинкалер арман енді, армандап кетесің. 4-ші резинка тағылған кезде уф дейсің. Сол мәреге жеткен кезде ана жерде комментатор айқайлайды. Берік Молдабаев, in Kazakhstan, you are Iron Man, деп айқайды. Берік Молдабаев, Қазақстаннан, сен темір адамсың, деп айқайлайды әлемге. Сен әлемде темір адамсың. Уақытың жазылып тұрады, маңдайында. Енді керемет сезім енді. Я, құрметті көрермендер, өздеріңіз білетіндей, бізде дәл қазір тағы да бір қонағымыз келіп отыр. Өздеріңіз білетіндей, бұл кісі Абай Дүйсенбаев. Бізде сізді басылым беттерден де, әлеуметтік желілерден де көрдік. Алматы қаласының Нұрсултанға дейін жаяу жүгіріп келдіңіз. Енді осыншама шақырымды басып өткеру меніңше оңай дүние емес. Бірінші таныстыра кетейік, мүмкін бірі білсе, бірі білмейді. Абайдың жасы 25-те, Алматы қаласының тұрғыны, мамандығы авиатехник, бірақ қазір бүкіл жұмысын тастап, бірден өмірін 180 градусқа ауыстырған адам, Алматы қаласынан Нұрсултанға 1,5 мың шақырым жүгіріп келу үшін қандай өзгеріс болу керек? Депрессияға ұшырадыңыз ба? Әлде өміріңізде бір қиын жағдай болды ма? Жоқ, ол өмір бойы соған келдім ғой мен. Бала кезден уже соны армандап, ойлап, өзі бала кезден мен сонда қайратты, энергичный болғам, бір орында отыра алмайтын, всегда искал приключения в жизни. Армандап, 25 жасыңызда сол арманға қол жеткізем дедіңіз бі? енді сол кезден бері жаттыққан шығарсыз. Жалпы күніне жүгіріп жүрдіңіз бе, әлі таңертең жаңа біздің Айронмен секілді таңертең 4-те тұрып жүгірдіңіз бе? Қалай болды? Бала кезден, уже мектеп кезінен баскетболға қатысқам. Содан қалған барлығы тренировкаларым бары көмектескен маған. Бірінші мен Қапшағыға дейін жүгіріп барғам. Сол өзін сынайын деп, қанша жүгір алам деп, күніне, түніне соны көріп, өзіме айтқан, мен сей алам деп, сол бастадым жүгір. Қандай қиындықтарға тап болдыңыз? Енді бір қаладан екінші қалаға жаяу жүгіру түгілі, автокөлікпен жетсем, қиналып кетесің ғой? Иә, мың рет не үшін жүгіріп бастадым, үйге қайтайын деген ойлар келді ме? Иә, келді. Вот сол үшін жүгірдім ғой, сол сұрақтар өзімен күрестіңіз ғой өзіңізбен? Өзіммен күресіп, өз-өзімді тану үшін, өзімді білу үшін, қандай жетістіктерге жете алам, как сказать, на что способен. Қандай қиындықтар болды? Қиындықтар ол тек қана ол мозоль, басқа ештеңке. Аяғыңызға мозоль шықты ғой, жара шықты. Басқа ештеңке болмады. Мүмкін сусыз, тамақсыз қалып, ұйқы қысқан сәттер болды ма? Болды. Ну, как цель поставил, нужно было делать. И не задумывался. Бежал, и все. Енді сонда таңертең, енді білмеймін қалай болады екен. Алматыдан Нұрсултанға қарай бағытталған кезде таңертең жүгірдіңіз, сосын түнде ұйықтап аласыз ба? Әлде бір жерге қонасыз ба, әлде жаңа шатырыңыз бірге өзіңіз алып жүресіз ба? Жоқ, гостиницалар болса, гостиницаларға кірем, болмаса ауылдарға кіріп, Сарканд ауылында встретил хороших людей, они меня приютили, накормили, и все. Тура біздің санаттың оқиғасы сияқты жалғыз жолаушы болған кезде. Осыған қарап, еліміздің жаңағы кең көңілі, қонақжайлығы білініп тұрады. Енді осылай сіз секілді жаңағы сюжетті көріп отырған кезде Ironman жайлы сіз де айтып қалдыңыз, Ironman-ге қатысам мен деп келесі жылы. Енді бұл ой қайдан келді? Сіз де Ironman болуды кішкентай кезде армандадыңыз ба? Әлде жоспарларыңыз тағы да басқа жарыстарға қатысуда бар ма? Бар, осымен бітпейді, жалғастырамыз. Әрине, сол Ironman-ді естіп, соған да қатысуға енді дайындалам. Нұрсултаннан кейін тағы да басқа қалаларға қарай жүгіресіз бе? Жоқ, Мәскеу, Лондон деп әлде алысырақ па? Жоқ, біріншіден ол осы Нұрсултан қаласына жетем деп, 2000 шақырым километр жүгірем деп, соған мақсат қойдым, соны жасадым. Енді келесі жылы тағы ойыма не келсе, соны жасаймын дейсіз бе? Бәрекелді, осындай ой ұшқыр адамдарға мен әрдайым қызғана қараймын. Жолыңыз әрдайым болсын, жүгіргенде мозоль, ешқандай жара, кедергі жасамасын. Үлкен рахмет. Жолыңыздың әрқашан осындай жақсы адамдар кездесе берсін дейміз. Сұхбатыңызға көп рахмет. Ал біз ары қарай жалғастырамыз. Елдегі эпидахуал әлі бақылауда. Дегенмен 15 тамыздағы жағдай бойынша Түркістан облысы жасыл аумаққа өтті. Әзірге бұл жағдай жақсарған жалғыз өңір. Ал 3 қала мен 13 облыс қызыл аймақтан шыға алмай жатыр. Естеріңізге сала кетейік, өткен тәулікте індет 7519 адамнан анықталған. Вирус жұқтырғандардың көбісі Алматы қаласында тіркелген. Денсаулық маңызды, сондықтан өзіңізді және жақындарыңыздың саулығы үшін жауапты екеніңізді ұмытпаңыз. Ал қанттан бас тартқан кезде адам ағзасында қандай өзгеріс болады? Жауабын емқоңыр айдарынан бірге көрейік. Әр адам орта есеппен бір күнде 100 грамм қант тұтынады екен. Бұл нормадан 3 есе артық. Адамдар құрамына аса мән бере бермейтін өнімдерде қант көп болады. Тәтті сусындар, соус, тіпті майсыз тағамдарда да кездестіреміз. Ал денсаулықты күтудің ең басты қағидаларының бірі ол қанттан бас тарту. Әрине, үйреншікті әдеттен бірденен бас тарту оңай емес. Сондықтан да бұл әдеттен арылуға біз 4 жол ұсынамыз. Бірінші кеңес – бір айға жоспар құрыңыз. Пайдалы тағамға асықпай, кезең-кезеңмен өту қажет. Ағзаға жаңа рационға көшу үшін уақыт қажет. Алайда көбісі қанттан бірденен бас тартып, үлкен қателік жасайды. Одан да бір айға тамақ жоспарын құрып, қант мөлшерін азайтып, пайдалы тағам түрлеріне кезең-кезеңмен өткен дұрыс. Рационыңыздағы тамақтың қайсында қан көп екенін анықтаңыз. Не ішіп, не жеп жүргеніңізді байқап, қайсының құрамында қан көп екенін анықтау қажет. Оның ішінде тәтті сусын тағамдарға көңіл бөлген жөн. Қанты көп өнімнің мөлшерін азайтып, уақыт өте келе олардан толықтай бас тартуға дайындалыңыз. Табиғи өнімді таңдаңыз. Қазіргі таңда дайын немесе жартылай дайын өнімді кез келген дүкеннен алуға болады. Алайда оны шектен тыс тұтынуға да болмайды. Рационыңызға мейлінше табиғи өнімді қолдануға тырысыңыз. Қантқа қарсы ұйқының көмегімен күресіңіз. Ұйқының жетіспеушілігі тамақты артығымен жеуге себеп болады. Аз ұйықтайтын адам қантқа құмар болады екен. Сондықтан да ұйқыңызды реттеп, кемінде 7-8 сағат көз іліп алуға тырысыңыз. Келесі көріскенше достар, аман сау болыңыздар. Я расымен де қаншалықты спортпен айналыссам да, мен кейде 1-2 келі салмағымды тастай алмай жатам. Сонда маған жаттықтырушым айтады, сен қанттан бас тартсаң, ұйқыңда жақсы болады, теріңді әдемі болады, жүйке жүйеңде дұрыс болады дейді. Бірақ сол таңғы шайге немесе кофеге қант сала алмай отыра алмаймын. Енді бұл қанттан бас тарта алмай жатырмын. Ащы өмірдің дәмін келтіретін сол қанттан басқа не бар дейсіңіз ғой? Иә. Ал енді ары қарай жалғастырайық. Биыл 24-ші қарашада сән әлеміндегі ең танымал Gucci брендіне арналған кино жарыққа шығады. Фильмде Маурицио Гуччидің өмірі туралы баяндалады. Алайда бұл картинаның көрсетілуін Gucci өкілдері құптамайды екен. Атақты отбасы мүшелері фильм біздің жеке өміріміздегі құпияларды әлемге әйгілейді, бірақ біз бұған қарсымыз дейді. Сондай-ақ Альдо Гуччидің рөлін Аль Пачиноның сомдайтынын құптамаған. Олардың айтуынша Аль Пачино Альдо Гуччи сияқты сымбатты емес. Басты рөлдердің бірін сомдайтын Леди Гага ол да сынға қатар қалды. Киноның трейлерін көрген жұрт Леди Гаганың акценті итальяндық емес, орыс ұлтының акцентіне ұқсайды деп наразылық білдірген. Олардың басым бөлігі бұл ағылшын тілді кино болған соң, өзінің америкалық акцентімен неге сөйлей бермеске, құлаққа жағымсыз әрі жасанды естіледі деген. Өзге тіл, өзге акцент түгілі, өзге елдің есімдерін дұрыс айтуда бір оқығаннан қолдан келе қоймайды. Өткенде қыздар спортшылардың атынан жаңылып, құлап сүрініп жатты емес пе? Ал бүгін жігіттердің кезегі қыздар болып әлем брендтердің атаулары мен тілдеріңді тұсаулап аламыз. Сәлем. Мен есім Қазбек, мен продюсермін. Бойдақпын. Сол. Сәлем. Әлемдік брендтер кез келген жерде. Көшеде, жарнамада, билбордта. Бірақ оның түп нұсқасы қалай оқылады кез келгені біле бермейді. Әсіресе біздер жігіттер. Бүгін брендтердің оқылуын ер азаматтардан сұрап көрейікші. Олардың ойынша қалай? О, оқылама, соныч? Бәе, нам білем ғой мен. Ұмыт қалды мен. Қабылытты деп оқымайды ғой, а? Элуан сияқты ғой мына жерде. Локотейн in Provence. Эль Окитейн, Локитане. Лоситен? Лиоситейн. Диптикю? Тик? Диптик? Диптик? Диптаки. А, диптайки. Диптики. Дайптики. Диптикуе. Йома, мына жерде 5 әріп, сонда 4 әріп жоқ болып кетті ме? Диптик болған оқылатын болса? Мынау не болып кетті? Дікіндіш. D-K-N-E-Y. Дік. 4 әріп қатардан жазып болған, ол да оқыла ма? Жуэрлайн? Жулиан? Негізі мына жерде Г-ні алып тастасаң, Ерлан деп сияқты шығады. Гуэрлан. Горлен. Хаблот. Хоблот. Хоблот жоқ. Е-май, хиблот қонда? Хаблот. Хиблот қонда? Қалай? Хоблот. Убло. Убло. Абло. Юбло. Юбло? Шымба? Ой. О-ю-э-эй. О-ю-э-эй. Ой. Ова. Мен мектепте француз тілін оқығам ғой, ұятай, мұғалім көріп өтсе ұят болды. Дегенай, мына жігіттердің арасында менің әріптесім Ердана жоқты, әйтпесе барлығын әп-әдемі оқып берер еді. Мақтанамын ғой, сен мен мақтанамын. Мен оны француз әтірлерінің жарнамасындағы да оқып берер едім. Қалай? Сыбыр-сыбыр етіп оқиды ғой. Жады. Мен жігіттерге таңғалып отырғаным, декен, уай, Герлен деген күнделікті қолданатын брендтерді білмегені ұят сияқты. Алмас әріптесімізге кішкене ұрсып қой, ә? Салтанатқа айтып қой. Д.К. деп отыр ғой. Ары қарай жалғастырайық. Қазақстандық кәсіпқой боксшы Әли Ахмедовтің алдағы жекпе-жекте кіммен шығатыны белгілі болды. 26 тамызда жерлесіміз мексикалық бұлғары қолғап шебері Рикардо Адриан Луна Флореспен жұдырықтасады. Көпшілік оны Тайсон деген лақапатпен таниды екен. Жекпе-жек жеңіл салмақта өтеді және 8 раундқа есептелген. Естеріңізге сала кетейік, Әли соңғы рет рингке өткен жылдың желтоқсан айында шықты. Сол жолғы қадам сәтсіз болып, эквадорлық Карлос Гангораға есе жіберіп алған еді. Қазір ол Калифорнияда Джонатан Бэнкспен жекпе-жекке дайындалып жатыр. Ал енді олар дайындығын жалғастыра берсін, ал біз тұмса табиғатқа сапар шегіп қайтайық. Мына көркем көріністерге қарап демалысқа тағы да барып келсем деген ой келеді екен. Тағы да сен барып келдің бе? Иә, біз өткенде тимбилдингпен бүкіл ұжым болып күштеп тойлап қайтқанбыз. Иә, мен сіз қыдырпайсыңдар ғой. Енді сен Алматыда жүрдің. Енді ары қарай жалғастырайық. Дәл қазір Айбат жаңалықтар қызметінің кезегі келіп қалған екен. Айбек, жаз болса бітіп қалды. Сенің демалысың, жалпы демалысқа тойдың бе өзің? Әрине, мен демалыпты үлгердім, Зелендіге барып қайттым, Бурабайды көріп қайттым. Жалпы енді өзімнің сәтті демалыстарым осы болды деп айтуыма болады, осы жазда өтті. Егер де сіздер үлгермеген болсаңыздар да, әлі де барып, тамаша табиғатпен тамсанып қайтуға кеңес беремін. Күн суып кетті ғой, барайық десек, ә? Тамаша табиғатты қарап отырғанның өзі қандай бір керемет ләззат емес пе? Жоқ, қасыңызда жылытатындан болса күннің суықтығы ештеңе етпейді. Ол үшін перизат керек, ә? Эфирде Айбат жаңалықтары. Белгілі әзілкеш Тұрсынбек Қабатов жалған құжат жасату арқылы қызының орнына ұбытыға басқа адамды кіргізген. Адвокат Абзал Куспан фейсбуктегі парақшасына осылай деп жазып, дәлел ретінде фотосуреттер кет. Студиямен байланысты әріптесім Айбек Қосан. Айбек, заңгердің қандай дәлелдері бар екен? Айбек? Қайырлытан қадірлі көрімен, қайырлытан әбек, белгілі адвокат Абзал Құспан бұл деректерді 100% инсайдерлерінен алдым дейді. Адвокаттың айтуынша Тұрсынбек Қабатов ұлттық бірыңғай тестілеуге қызының орнына Евразиялық ұлттық университетте грантта оқитын студентті кіргізу үшін жалған құжат әзірлеген дейді. Енді Абзал Құспан жауапкершіліктен дәл осы шоуменнің қызы құтылып, тек қана жалған құжат әзірлеген азаматтар ғана жауапкершілікке тартылуы мүмкін деп күмәнданады. Тергеу жүріп жатқан нәрсе ғой, бірақ та дәл ана Тұрсынбектің қызына қатысты қысқартып қалып, екінші қызға қатысты тергеу жүріп жатыр да. Және ол іс сотқа кетіп бара жатыр қазір. Жіберіп жатқан азаматтарды әбеке бір өзіңіз бір неттермесеңіз бізге тіпті жұмыс жасап жатыр деп тұр ғой, жан жақтан звондап, деп. Жарайды, жақсы дедім. Білім және ғылым министрінің штаттан тыс кеңесшісі Дидар Смағұловқа хабарластым. Ол Қабатовтың қызынан бөлек өзінің орнына өзге адамды кіргізу үшін жалған құжат әзірлегендер баршылық дейді. Әлеуметтік желіде жазған постына мән беретін болсақ, Дидар Смағұлов дәл осындай қылмысқа барған түлектердің саны 4 дейді. құжатты пайдаланды. Состав бар, қылмыстық істің составы бар, өйткені құжатты алды, пайдаланды, кірді, отырды. Сол кезде біз оны тоқтаттық. Подделка документов. Түсінбейсің, подделка ма, жалған нақты құжат па. Просто біздің қызметкерлер уже опытный кісілер ғой. Салыстырды, қарады, что-то не то деп. И бірден анықтады оларды. Кеңесші қылмыстық кодекстің 385-ші бабы 2-ші тармағы бойынша іс қозғалғанын айтты. Бұл не бабы екен айтайын. Жалған құжат әзірлеу бойынша бірнеше адамның сөз байласуы арқылы жасалған сәрекет. Егер күдіктілердің кінәсі дәлелденсе, 4000 айлық есептік көрсеткіш, яғни 11,5 миллионға дейін айыппұл арқалауы мүмкін, я болмаса 1000 сағат қоғамдық жұмысқа тартылуы мүмкін, я болмаса 4 жылға бас бостандығы шектеліп, я болмаса бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Істің мән-жайын білмек болып Тұрсынбек Қабатовқа Жарым Өлдір Мұқановаға хабарласып көргенді жөн көрдік, бірақ кері байланысқа шоумендігін тек концерттік директоры шықты. Білмедім оны, жүректен есіне біз арқаласпаймыз, өтірік ақпарат жоқ. Жоқ, жақсы демес таптым. Ал әлеуметтік желі қолданушылары болса, Тұрсынбек Қабатовтың мұндай қылмысқа баратындай басына не күн туды деп жазуда. Бір тойминақ ақшасын төлей салар еді ғой. Неге олай жасады екен? Біреудің грантын сатып алып, ұятай. Ақшасын төлеуге шама жетеді ғой. Қызымыз грантқа түсті деп жазуға керек қой. Әке атағымен қыз өтетін, енді алтын белгі беретін болған ба, сонда білім саласы атаққа, ақшаға сатылмауы керек. Біз сонда қалай өркендейміз? Бұл Тұрсынбек Қабатовтың төңірегіндегі алғашқы дау емес. 2019 жылдың қазан айында шоуменнің Lexus автокөлігі тас жолда 34 жастағы азаматты қағып өлтірген болатын. Ол кезде рөлде Қабатовтың өзі емес, көмекшісі отырғаны белгілі болды. Бұл жолғы істің жөні бөлек. Қабатовтың жалған құжат әзірлеуге қатысы бар ма? Қызы күдіктілердің тізіміне тіркелген бе? Сұрақ көп. Бұл сауалдарға Қабатовтың өзі және де құзырлы органдар жауап береді деп сенеміз. Айбек, мендегі бар ақпарат осы. Рахмет Айбек, бізбен байланыста болған тілшіміз Айбек Қосан болатын. Айбат жаңалықтар қызметі атақты әзілкештің қызына қатысты іске жеті бақылау жасап, тараптардың барлық пікірін беруге әзір екенін айта кетейік. Жалғастырамыз. Таразда түнде жасырын жұмыс жасаған дәмхана иесі тергеушілерге есігін ашпай қойды. Шенеуніктер кафеге арнайы жасақ шақыртып, есігін бұзып кіруге мәжбүр болды. Карантиндегі Тараздың түнгі өмірімен Данияр Әлімқұл танысып қайтты. Мінекей тәртіп сақшыларымен текетіреске түсіп, есіктен енгізбеуде. Кәсіпкермен жарты сағаттан аса жолысқан тексерушілер амалсыздан арнайы жасақ шақыртты. Ішке басып кірген мамандар 100-ге жуық адамды ұстап хаттама толтырды. Есікті бұзғанша келушілердің біразы қашып үлгерді. Мінекей қабырғадан қарғып қашқан қонақтардан қалған дастархан мәзірі осы. Даяшы жинап үлгермеген. Кезекті рейттің келесі нысаны кинотеатр. Бірақ есігі тарс жабық, алайда ауласында көлік қарасы көп екені көрінеді. Ашпасаңдар есік бұзылады деп ескертілген кинотеатр егесі тексерушілерді көрермені жоқ залды көрсетіп алдамақшы болды. Жасырын залда 80-нен астам адамның бары анықталды. Мінекей қаламыз қызыл аймақта болса да, біз осылай алаңсыз кинотеатрға келіп кино көріп отырмыз. Түнгі сауығы бұзылғанына ашулы азаматтар асықпай билет құнын қайтарып алып жатты. Карантинге қарамастан жұмыс деген кәсіпкерге 700.000 теңгеге айыппұл салынды. Бизнесмен ешқандай қаулы туралы естіген жоқпын деп тексерушілердің өздеріне дүрсе қойды. Біз онымен танысқан жоқпыз, бізге ешкім алып келген жоқ қаулына, ешкім ескерткен де жоқ бізді. Бұл кісілер әділетсіз, потому что это прижасы жоқ адамға келіп тиісе береді. Біз енді өзімізге тиесілі жұмысты жасадық. Қазіргі таңда мынау ахуалға байланысты күніге жүреді, күшейтілді түрде. 4 группа 4 жақтан жүреді. Осылайша Enfation кафе мейрамханасына да 640.000-ға айыппұл акциясы толтырылды. Жауаптылар ережені ескермейтіндердің аз еместігін айтады. Ал аймақта ауру көрсеткіші тәулігіне 100 адамнан асты. Данияр Әлімқұлов, Нұрлыбек Құдияров, Айбат жаңалықтар қызметі. Еліміз бір жарым жылдан бері арпалысып келе жатқан коронавирустың күзге қарай тағы бір штамы пайда болуы мүмкін. Ресейлік инфекционист дәрігер COVID әдетте күзге қарай мутацияға ұшырайды деп отыр. Ал оның ортаға тез бейімделіп кеңінен таралуына шамамен 4-5 ай уақыт қажет. Яғни жаңа штамның әсері әлем бойынша келер жылы көктемге қарай сезіле бастайды. Инфекционист оған дейін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бәріне әзір болуы тиіс деп отыр. Қазір жарнама, жарнамадан кейін Оян Қазақстан. Құрметті көрермендер, бүгін бізде студияда ерекше қонақ, өздеріңіз білетін әлеуметтік желілерде де, кәдімгі бизнес саласында да танымал кәсіпкер, белгілі кәсіпкер Мирас мырза. Сізді осы салада көптен бері танимыз. Әрі сіздің әлеуметтік желіңізде бір пайдалы блог секілді де қарағым келді. Бірақ сөзіңізді блогер ретінде айтпайсыз, көбінесе. Бірақ сізді кеңестеріңіз осы франшиза, қызмет көрсету, ресторан, жаңағы мейрамхана, қонақ үй салаларында да өте пайдалы секілді. Жалпы осы жұмыспен хорека деп айтып жатады. Осы жағы түсіндіре кетсеңіз, ел жұрттың көбі білмей жатады. Ол хорека деген енді аббревиатура ғой, hotel, restaurant, catering. Бұл мына жалпы қонақжайлық индустрия десек те болады, hospitality дейді ағылшынша. Қонақжайлық индустрия бізше. Немесе бұрын енді кеңес одағында оны қоғамдық тағамдану деген қоректену деп атаған ғой. Маған ол ұнамағандықтан мен оны енді қонақжайлық индустрия десем. Дұрыс сұрақ деп ойлайсыз. Сен өзіңіз жақсы білесіз, пандемияның салдарынан көптеген кәсіпкерлер қиналып қалды. Бірақ көбісі керісінше байып кетті. Сіздің жағдайыңыз қалай? Өте қиын болды. Әсіресе мына 2020 жылдың бірінші жартысы өте қиын түсті. Өйткені біз ол кезде енді бүкіл халық болып пандемиямен не істеу керек, қандай инструкция оны білген жоқ. Біз жаппай енді локдаунға кірдік енді 1-2 айға. Одан кейін жеткізу тасымалмен біраз айналыстық, бірақ та оның пайдасын онша көп емес, өйткені бұл жерде агрегаторлардың комиссиясы 30%-ға дейін жетіп тұрады. Әрине форматты өзгертуге бізде болмайды, өйткені бұл франшизалық бизнес. Жалпы бұл жерде енді тек қана үміт арту ғой. Енді қай саланы дамып кетті деп айта аласыз? Өйткені той-томалақтар қазір жоқ, әншілер қазір жұмыссыз отыр, одан да басқа адамдар жұмыссыз отыр ғой. Көбісі кафетерия ашып алған, ресторан ашып алған. Енді айту қиын, енді әрине жалпы осы пандемияға дейін мен dark kitchen деген сөздің не екенін білген жоқпын. Енді қараңғы кухне десек те болады. Бірақ та dark kitchen деген жалпы пайда болды. Көптеген мейрамханалар өздерінің андай қонақтар үшін ашқан залының орнына тек қана бір асханаларын, аспаздық бөлмелерін ашып, тек қана агрегаторларға өзінің моделін ауыстырды. Сондайлар да бар. Сондықтан солар, мысалы, бір ресторанның орнына сондай 5-6 dark kitchen ашып, бүкіл қаланың, мысалы, географиясын қамтай алады. Сол бір жаңа форматтың түрі. Оған қоса, сіз осы франшизамен алсаз, отандық нарыққа бейімдейсіз, алып келесіз. Жалпы франшиза деген не? Және ол қайдан келетін нәрсе, сол жайлы айта кетсеңіз. Енді франшиза деген енді жаңа емес, ол бір өте ескі институт, бірақ та енді әрине қазірге өкінішке орай адамдардың франшизаға деген артқан үміттері тым жоғары. Олар не екенін әлі түсініп қойып жатқан жоқ. Сондықтан алаяқтар да көп қой осыған қатысты. Әрине. Осыдан бір 3-4 жыл бұрын енді ресейлік франшизаның өте көбін алып қойған болатын қазақстандықтар және ресейлік андай кішігірім қалалар. Солар қазір YouTube-тан шығып жатыр әртүрлі деректер. Мен осындай кісінің франшизасын алған болам. Оның мысалы негізін қалған кісі, ол өзі ресторатор емес. Ол бір футболшы ма, әнші ма, рэпер ма, танымалдығына алданып қалған ғой. Иә, әрине. Ол тәжірибе болмағандықтан, ол сол тәжірибесін тез бір монетизацияға түсіру үшін тез арада бір франшиза ашқан. Бірақ та бүкіл бизнес-процестерін дұрыс жүйелік түрде жазып, инструкция ретінде беріп қоймаған ғой. Сондықтан сонда енді алаяқтар көп. Алаяқтарға жолықпау үшін кәсіпкер ретінде өзіңіздің бір кеңесіңізді айта кетсеңіз. Бірнеше индикатор. Ең бастысы ол, егер кіру ламп-сам фи дейді, орысша паушальный взнос, қазақша мен өзім аударған болам, кіру ақысы егер өте жоғары болса, бұл кісілер қазір дәл қазір осы ақшаны табысын тауып, кейінгі роялтиға, роялти арқылы табыс алғысы келіп отырған жоқ адамдар. Бұл алаяққа өте құсайтын адамдар. Одан кейін екіншісі, егер де бұл компанияның жалпы тәжірибесі осы нарықта өте кішкентай болса, мысалы осы нарықта 2-3 жыл жұмыс істеп көрген компания мені не үйрете алады? Оданша мен мысалы Қазақстандағы бар әлемдік компанияларға жұмыс орнына тұрып, тәжірибесін солардан алып, сонда мына 2-3 жыл жұмыс істеп тұрған компаниядан да тәжірибе мол болады. Сондықтан егер компанияның енді репутациясы өте аз болса, қазіргі әзірге дейін, ол жайлы мысалы жаман информация интернетте болмаса, мен енді әрине біраз алдын ала сол кәсіпті зерттеп алу керек қой, иә? Иә, кәсіптен зерттеп алу ол бір бөлек, әрине тәжірибе деген ол өте маңызды. Егер адамда енді өзінің тәжірибесі болмаса, серіктес қып қасында бір тәжірибелі адамды кеңесші етіп алуға болады. Немесе ол адамның бір кеңесін алуға болады. Бірақ та сұхбат ретінде. Одан кейін қосымша әрине интернетте қазір ақпарат өте көп. Әртүрлі франшиза, олардың франшиза алған адамдарынан тікелей шығып, өйткені қазір енді әлеуметтік желілер эрасы ғой. Ол адамдар бүкілі табу, мысалы бір 10-15 минуттың ішінде сол кісінің мысалы кішкентай басқа қалған франчайзинің мен хабарласып, сізде шынында да осы мыналар уәде берген мысалы цифрлары, экономикасы жұмыс деп тұрма, қандай мысалы минустарын, кемшіліктерін көріп отырсыздар, соның барлықта болғын сұрап алу қазір енді информация эрасы ғой, сондықтан маңызды дейсіз ғой. Енді қазір енді вакцинацияның жақсы таралып жатқанының әсерінен бәлкім пандемияның да соңы жақындап қалған шығар деген үміттеміз, бірақ пандемия кезінде өзіңіздің әріптестеріңіз, бәсекелестеріңіз де қиындыққа душар болды. Егер жаңадан кәсіп ашқысы келетіндер болса, олар нені ескеру керек осы пандемиядан кейін? Қалай сәтті бизнеспен айналысып кетуге болады? Жалпы біздің саламыз осы пандемияға дейін де нарық өте қиын болған ол кезге дейін. Мысалы, біздің қаламызда 1 миллион халық бар дейміз. 17 жылы экспо кезінде 730 ресторан болатын. Мен ашқан кезде 15 жыл 730. Бір қалада. TripAdvisor.com деген сайттан біліп отырған ғой. Қазір 1070. Түк жабылған жоқ, сондықтан бәсеке одан да жоғарылай түсті. Жалпы ең бастысы меніңше тәжірибе, одан кейін жаңа форматтардың көздерін іздеу, өйткені біздегідей бұрынғы ескіріп қалған формат, 3 қабатты бір тойханасы бар, вип-залы бар, бильярды бар, хауызы бар, онда енді жұмыс істемейді. Қазір нарық бір фрагментацияға ұшырап жатыр. Ресторандар неғұрлым кіші болса, соғұрлым төзімді болады жалпы нарықта. Сондықтан dark kitchen-де батап жатырмыз. Ол да бір форматтың түрі. Сондықтан ол үшін тәжірибе керек. Соңғы сұрақтардың бірі болсын, несие алып бизнес бастаған адамдарға не дейсіз? Дұрыс па, әлде ол дұрыс емес пе? Несие алу үшін қандай? Өте батыл болу керек. Өте батыл болу үшін тәжірибесі мол болу керек. Сондықтан тәжірибесі аз адамдарға несие алу меніңше артық шығар. Ал енді тәжірибесі тура тасып тұрса, тек сол кезде ал жалпы. Яғни ақшамды шығарып аламын деген ой болған кезде ғана несие алу керек қой, иә? Иә. Жақсы. Сұхбатыңызға көп рахмет. Айтпақшы, Мирас Мұрзаның YouTube арнасындағы кезінде ғана Бораттың фильмі шыққан кездегі видеоларыңызды жақсы білем. Қызық-қызық видеолар болды. 3 бөлім болды, қателеспесем. Дәл қазір арғарайда сол YouTube арнаңызда басқа жоспарларыңыз бар ма? Жалғастырып контент саласынан. Жалпы бар. Ойларым енді қолым жетпей тұрған ғой әзірге шейін. Ол жерде сіз енді қандай бағытта арғарай дамуыңыз келеді? Влог ретінде ме, әлде осы кәсіпкер ретінде бір кеңестер айтасыз ба? Қиын, негізі менімше қазақ тіліндегі осы кәсіп жайлы бір кәсіпкерден, тек қана бір вайнердан емес, блогердан емес, жалпы кәсіпте істеген адамнан бір жақсы канал жоқ. Сондықтан ол енді бір көзі болу мүмкін. Екіншісі, енді жалпы осы саяхат туралы өзімнің хоббиім болғандықтан, өзім жаным нені қалайды, соны істеу керек қой дейді. Студиямызға келіп, алтындай уақытыңызбен бөліскеніңізге, кеңесіңізді айтып, тәжірибеңізбен бөліскеніңізге көп рахмет. Сіңіздің жемісін көріңіз. Рахмет. Жоспарларыңыз жүзеге аса берсін. Ал дәл қазір бізде тамаша әнге кезек берсек, Рауана көз. Рауана, сәлем. Сәлем. Әнші болмасаңыз, кім болар едіңіз? Режиссер. Алдыңғы күні не істегеніңіз есіңізде ме? Жоқ. Күреспен шындыққа жетуге бола ма? Жоқ, шындық не болса да бәрі бетке шығады. Көлік жүргізе аласыз ба? Иә. Сіз жақсы көретін үш ән. Джорджа Смит Addicted, Last Time, Give On, Таспай Ризам. Жұлдыздың әндерін кімдер тыңдайды? Барлығы, жасқа қарамай барлығы тыңдауға болады. Бүгін қандай күн? Менің арманыма деген бір қадам жасаған күн шығар. Хабарымыздың соңын жағымды жаңалықтармен жалғастырып аяқтағымыз келіп тұр. Өздеріңіз білетіндей, британиялық шоу-бизнестің екі буыны бірігіп ән жазды. Панау деп аталатын диджейлер триосының жаңа релизінде Элтон Джон мен Дуа Липа ағылшын поп тарихындағы бірнеше хиттен популяр шырқады. Релиз Cold Heart деп аталады. Ал синглдың бейнебаяны анимациялық үлгіде жасалған. Джон мен Липаның мультнұсқасы екі әлемге бөлінеді, оқшаланумен өткен соңғы бір жарым жылға параллель жүргізіледі. Жұлдыздар бір-бірімен жұмыс істеудің тек ләззат сыйлаған жарысы айтыпты. Ұшатын автомобиль жайлы білеміз, ал енді кезек ұшатын мотоциклде. Спидер деп аталатын өнер тапқыш ғылыми фантастикалық скайбайктың жақында ғана шу сынақтарынан сүрінбей өткенін жариялады. Енді ол 2023 жылға қарай сатылымға шықпақ. Керемет жаңалық, енді біраз адамның құстай ұшуға қатысты арманы оп-оңай орындалатын болды. Бір айта кетерлігі, мотоциклдер екі түрлі нұсқада шығарылады. Сағатына 60 миля жылдамдықпен ұшатын жеңіл аппаратты байк және FAA ұшу лицензиясы барларға арналған жылдамдығы өте жоғары мотокөлік. Ол сағатына 250 миляны еңсереді. Jetpack Aviation'ның бұл өнертабысы 1,5 жылда жасап шығарылған, бір қызығы салмағы 300 фунт болатын көлік 600 фунтқа дейінгі жүкті көтере алады екен. Ал ұшу үшін 100% көміртексіз отын қолданылады. Иә, расымен адамның мүмкіндігі еселіне түсейін деп тұр екен, тек игілікке пайдалансақ болғаны. Ал қымбатты көрермен, мінекей 2 сағатта Ердана екеуміз әлемде және елімізде болып жатқан жаңалықтарды қызықты және пайдалы етіп жеткіздік деген сенімдемін. Күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Сау болыңыздар!